Тәртіп сақшылары рейдтік шараларды барынша күшейткен. Әйтсе де төтенше жағдай талаптарына мойын сұнбаған азаматтар жиі кездесетін көрінеді. Мысалы, 15 сәуір күні инрайвер қосымшасы арқылы жолаушылар тасымалдаған 16 жүргізуші мен түнгі мезгілде монша жезөкшелікпен айналысқандар да бар. 15 апреля текущего года рейд шаралары барысында қылмыстық полиция қызметкерлері карантинге қарамастан облыс орталығында жұмысын жалғастырған моншаны анықтады. Тексеру жұмыстары кезінде 49 жастағы моншаның әкімгері және жезекшілік қызмет көрсеткен үш әйел қолға түсті. Бұдан бөлек әйелдерді тасымалдаған көлік жүргізушісі де ұсталды. Төтенше жағдай талабын бұзған үшін бұл азаматтар Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 476 бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Көлік айып бұл тұрағына қойылды. Шара барысында блок бекеттен жолаушыларды Щучинск және Шортанды қалаларына ешбір рұқсат құжатынсыз жеткізбек болған екі жүргізуші анықталған. Олар қызмет ақысын 30 мың теңгеге бағалап, индрайвер қосымшасы арқылы жолаушылар жинаған. Төтенше жағдай талабын бұзушыларға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады, немесе 15 тәулікке қамауға алу қарастырылған. Ерболат Серікбай, Василий Вережник, Абай Төлеген, Көкшақпарат.